Ассалаумағалейкум, құрметті түркістандықтар, түркістандық ағайындар. Біз бүгін жиналып отқанымыз Түркістан өңіріне, Түркістан қаласына мынау табиғи газдың келгеніне 4 жылдың көлемі болды қазір. Қазіргі жұртта көптеген қобалжу, көптеген күту жағдай бар. Бұл 4 жылдан бері қашан газ келеді үйімізге деп күтіп отқан жағдайлар бар. Осы мәселеде қазір газ мәселесі, табиғи газдың көше-көшеменен осы қаланы қалай қамту, қай уақытта болады, қандай неде келе жатыр темпте, соны сұрау үшін, сөйлесу үшін сол газ мекемесінің, сосын газды жүргізіп отқан мекеменің басшыларын шақырып отырмыз. Бүгін осы кісілермен сұхбаттаспақшымыз, құдай қаласа. Мынау газды жүргізіп отқан мекеме Түркістан қалалық әкімшілігінің коммуналдық мекеменің басшысының, шаруашылық басшысының орынбасары Оразбеков Байділда Жұмаділдіұлы келіп отыр. Сосын Қазақ транс газ аймақ басшысының орынбасары, мекемесінің басшысы Абдуллаев Ақиқат Махмұтұлы келіп отыр. Міне осы кісілермен бүгін сұхбаттасып, құдай қаласа, мынау жұрттың көңілінде жүрген қашан болады деген жағдайларға сөйлесіп жауап береміз ғой деп отырған жағдайымыз бар. Ал енді кім Байділда мырза? Қазір сіздер бұлайша айтқанда ЖКХ ғой. Иә. Бұрынғы қазақша өзімізше айтқанда Гархамқос. Сонда қазір газды мына көше-көшеге нені тұрбаны тартып, жүргізіп, үйіме-үйіме кіргізіп жатқан сіздердің мекемелеріңіз екен. Сіз сол мекеменің басшысының орынбасарысыз. Осы жөнінде мына жаңағы жұрттың дағдыры шыдамай қашан келеді үйге деген күдіктерін жеңілдету үшін, айту үшін қай жерде қазір жүріп жатыр осы жұмыстарыңыз, қай уақытта толық қамтылады, осы жөнінде сіз айтып отырсаңыз. Дұрыс айтасыз. Мынау Түркістан қаласын газбен қамтамасыз ету 2013 жылы басталған. Құрылыстан мынау Бейнеу, Бозой, Шымкент деген үлкен газ құбыры арқылы содан автоматты газ таратқыш станциясы салынып, сол 2013 жылы аяқталып, желтоқсан айында салтанатты түрде қосылып газ беру басталған Түркістанға. Содан бері сол 2014 жылы Бекзат мөлтек ауданына толық газ берілген. Орда жаңағы газға азаматтар өз еркімен қосылғандар бар, бүгінгі таңға дейін әлі қосылмай отырғандар бар. Бірақ көшелермен газ толық жүріп, кез келген кезде қосылуға мүмкіндіктер бар. Сонымен қатар осы 2014 жылы жоба дайындалып, 15-16 жылдары Түркістан қаласын қазбен қамтамасыз ету бірінші кезең деген жоба іске асқан. 16 жылы құрылыс аяқталды, 17 жылдан бастап газ берілді. Ол мына өздеріңіз білесіз, мына Сауран мөлтек ауданы, мына көп қабатты үйлердің арасы, мына ТГЖ деген район, Хлопзавод деген аумақ. Сол бірінші Хлопзавод аумағынан, мақта зауыт аумағынан берілді газ. Бүгінгі таңға сол Асанбай мешітінің айналасындағы үйлер толық газбен қамтылған қазір. Ол аумақта да қазір біраз азаматтар газға қосылмаған. Газ қосылуға мүмкіндіктері бар, бірақ әлі қосылмай отқандар бар. Енді дегенмен 50%-ға дейін бүгін газ қосылып, сол көшелердің тұрғындарының 50%-ға дейін қосылып, газ пайдаланып отыр. Ал жаңағы сұрағыңыз қашан бітеді, мына басқа райондар қашан келеді деген десеңіз, бүгін таңға облыстық бюджеттен қаржы бөлініп, бірінші жоба дайындалған. Осы 16-17 жылдары 2 жыл бойы жоба дайындалды. Осы қаланың 100% қаламаған газбен қамтамасыз етуге жоба дайындалды. Ол жоба әзірленіп бітіп, осы 2018 жылға қаржы бөлінді қазір. Оны айта кететін болсақ, Түркістан қаласын жаңағы газбен қамтамасыз ету екінші кезек, және үшінші кезек деп екіге бөлінген екі жоба бұл. Ол екі жобаның ішінде қаланы айналдыра газбен қамтамасыз ету магистраль жүйесі бар. Сол магистраль жүйесіне, бірінші сол магистраль жүйесіне қаржы бөлді. Бүгінгі таңға мемлекет сатып алу процесі жүріп жатыр. Одан бөлек жаңағы үйме үй тарту дейді, орысша айтқанда внутренний тарту дейді. Сол внутренний тартуға бүгінгі таңға 5 нысанға қаржы бөлінді. Ондай жаңағы үйме үй тарту жалпы одан бөлек, 5-ден бөлек тағы да 4 жоба бар, жалпы 9 жоба. Магистральді қосқанда 11 жобаға бөлінген. Соның бүгінгі таңға 5 жобасына қаржы бөлінді. Қалғандарына да осы алдағы облыстық бюджеттің нақтылауында немесе республикалық бюджеттің нақтылауында қаржы қалған жобаларға да бөлінеді деп отырмыз. Бүгінгі таңға мемлекет сатып алу процестері біткеннен кейін құрылыс жұмыстары толық басталады. Қала аумағында толық газдандыру бойынша барлық көшелерді құрылыс жүргізіледі.
бірақ мынау әр проектінің жобасы ауқымды. Биыл бастаса, биыл мынау қаланың бір шетінен бастаса, екінші шетінен, бес шетінен бастайды мысалы, жалпы бес жоба. Оның жаңағы импорт айналасы бар, Аштыхан таумағы, сосын мынау коммунизмдегі мынау оң жақ беті, сосын жаңағы мынау Шәңгірсей тас жолының бойындағы жобаларға, сосын жаңағы Бекзат мөлтек ауданының бұрынғы жобаға, ескі 2013 жылы жүргізген жобаға кірмей қалған аумақтарына жүргізіледі құрылыс. Сол басталғаннан биыл басталса, мемлекет сатып алып бітіп, ендігі жылдың аяғында бітеді. Сол біткен кезде ол аумақтарға да газ беруге мүмкіндік болады 19-ның аяғында. Ал жаңағы қалған 4 жобаға, қаланың аумағында қалған 4 жобаға қаржы биыл бөлінсе, ол нысандарға да биыл мемлекет сатып алу процесі жүріп, ол мемлекет сатып алу процесі 2 ай 3 ай жүреді. Одан кейін құрылыс басталады. Құрылыстың ұзақтығы 8 ай 10 ай аралығы. Ол әрине қыс мезгілінде құрылыс жүргізілмейді. Биыл мысалы күз айларында дейін бітсе, күз айында бастап, ендігі жылы аяқтайды. 19 жылы. 19 жылда барлығы түгел ақша бөлінсе, 19 жылдың аяғында барлық құрылыс бітіп, 20-ға газ толық беруге мүмкіндік бар. Бірақ если жаңағы 4 жобаға қаржы биыл бөлінбей ендігі жылы бөлінсе, ол жобаның бітуі тағы бір жылға созылуы мүмкін. То есть жаңағы 20 жылдың аяғында бітуі мүмкін. 20 жылдың аяғында бітті деген сөз, ол 21 жылы газ толық берді сөз ол. Қазір осы бүгінгі күнде қарқынды жүріп жатқан жағдай бар ма? Бүгінгі күнге қарқынды газ мынау біз тапсырыс ретінде Ескихан ауылында жүріп жатыр. Бұдан бөлек ауылдық округтерден Үшқайық ауылына да ауылдық округіне 4 елді мекен бар, сол 4 елді мекенге де қаржы бөлінген. Ол нысандарға да мемлекет сатып алу жүріп жатыр қазір. Бірақ ол мемлекет сатып алу бітіп, мердігер анықталғаннан кейін жаңағы Үшқайық ауылдық округіндегі 4 елді мекенге де жаңағы Абдулла Сүйенов елді мекені, Солтанбек Қожан, жаңағы Нұртас ауылы деген сияқты ауылдардың бәріне газ жүреді. Биыл бастаса ендігі жыл аяғында бітеді. Газды тұрғындарға беруге мүмкіндік болады. Сонда қала тоқтап тұр ма? Қала тоқтап тұр, бірақ жаңағы жеке мынау Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамының коммерческий дейді ғой, коммерциялық жобамен жүргізіліп жатқан көшелері бар. Бүгінгі таңда тоқтап тұр, бірақ ол кісілерді тоқтатты қазір. Бірақ жұрттардың жаңағы сұранысына сәйкес сол өтініштерін қанағаттандыру үшін сол біраз көшеге жүргізіп берген. Сол жүргізіп берген көшелерді тек қана үйлерін қосып жүріп жатыр қазір. Мынау районный больница дейміз ғой, аудандық больница. Соның артында былай қалталы тұрмыстары жақсы азаматтар тұрады. Сол қатарға полицияның ар жағынан сол қатарға кірді. Соны көріп жүрді, неге оларға кіреді, қалталыларға бізге қашан кіреді деп, ол жағынан да осындай өкпе бар. Жоқ, ол қалталыға қатысы жоқ біріншіден. Ол жерде қалталы азаматтардан бөлек кәдімгі өзіміз қарапайым азаматтар да аз емес. Екіншіден ол жаңағы жалғыз осы айтып отырған Абдрахман көшесі шығар. Ол Абдрахман көшесінен бөлек ол жерде тағы да 5-6 көше бар. Одан бөлек мынау Шарап Ниязовтың арт жағында бір екі көше бар. Ол жалпы ары өтініш халықтың ұйымдасып өтініш тастап Қазтрансгазға келгенге мүмкіндігінше бұл кісілер қосып беруге әрекет жасаған. Бірақ бұл кісілерге біз өтініш жасап, бізде жоба дайын. Осы қаржы бөлінді қазір. Сіздер халыққа, келген халыққа сәл шыдай тұрып, сабырды сақтауды түсіндіріңіздер. И алдағы уақытта мемлекеттің тарапынан жүргізілетінін түсіндіріңіз деп тоқтатқанбыз қазір. Бірақ сол жүргізіп болған құбырлардан үйме кіргізіп беруді қазір әлі істеп жатыр. Енді осы жерде жаңағы Әбдірахман көшесінен больницаның артындағы көше ғой. Шарап Ниязов қаяқта. Соған барып жатыр. Сонда екі ортада қанша көше қалып жатыр ғой. Сол екі ортаны қамтуға болмай ма? Негізі бірінші айта өтсек, Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамының бас тапқан мақсаты газ тасымалдау. Газ тасымалдау арқылы жаңағы еліміздің байлығын бәрін халыққа тарату. Онымен қатар Қазтрансгаз өзінің екі программасы бар, яғни аутсорсинг дейді, и одан бөлек жаңағы мемлекеттік бағдарлама. Яғни мемлекет бір жерде задержка болып тұрған кезінде Қазтрансгаз өзінің финансын құйып, инвестиция құйып, сол жерге проект смета жобалық жасап, газ тартып береді. Бірақ одан инвестор ақша бөлгеннен кейін ол инвестиция қайтарым болу керек. Сол үшін кейбір жерлерде бағасы қымбат болады.
Ол бірінші жері. Екінші жері жаңағы өкімет уақытша тартамай жатқан, немесе бір асфальтталынып жатқан жерге тартып береді. Ал мынау жаңағы айтып отқан Абдурахманов көшесі, одан бөлек жаңағы мынау Шараф Нияз көшелері. Ол жерге қаланың енді бір-екі азаматтары бар. Азаматтар деп айтса болады. Өзінің жаңағы мекемелеріне газ тартып барған, өз күштерімен тартып барғандықтан кейін ол газ құбырына қосылам деген жаңағы желание білдірген дейміз ғой. Абоненттер болатын болса қосылуға болады. Сол екі ортадағы. Иә, сол екі ортадағы. Бірақ ол мысалы оның газ құбырынан бастап, оның үй жағына дейін көшемен тартып баратын сыртқы газ құбырларын және де үй ішілік газ құбырын ол абоненттің өзіне жүк болып түседі. И сондықтан сол бағасы да қымбат болып шығып отыр оған. Бірақ та алайда ертеңгі үкіметтің оған жаңағы проекттері дайын. Сол проекттер ертең сол көшелермен үкімет әлі де тартып береді. Қосылмай қалған жаңағы ақшасы қымбат деп айтқан азаматтарға жаңағы 2-3 жылға үкіметтік газ құбырларына қосылса болады. Бұл жерде жаңағы ешкім мәжбүрлемейді. Көшенің өзі жаңағы жиналып, кварткомдары көшенің үлкенін сайлап, протокол арқылы толтырып, желаниясын неғып, жеке мердігерлерге береді. Қазтрансгаз мердігерлерден тартылған газ құбырларын өзінің балансына алып, газ жібереді. Газ реализациясымен айналысады. Енді осы жерде сізге тағы мынадай сұрақ. Мынау халық кімге төлейтінін ақшасын жаңа көретін кезде кімге беретінін, кімнің беріп жатқан квитанциясы дұрыс, кімдікі бұрыс емес білмейді ғой. Мынау жаңағы қуаяқтар, қулар болады ғой. Сондайлар араласып кетіп, біз сол мықты сол мекеменің белді адамдарымыз деп сол жұртты алдап ақша жинап алатындай жағдай бола ма? Енді сендіріп қойып. Қазіргі таңға біз Түркістанда ондай жағдай кездестірмегенбіз, бірақ та мынау жаңалықтардан көрсе, Шу ауданында сондай оқиғалар біраз орнаған. Одан бөлек негізі мынау берілетін квитанцияның екі-үш түрі бар да. Ол жағынағы наплату жаққан газының квитанциясы, ол уже заңды түрде Қазпоштаға барып төлейді. Одан бөлек біздің мынау еліміздің политикасы рыночная экономикаға бағытталғаннан кейін және де мынау орта және кіші бизнесті поддержкасына арналған ғой. Қолдауға. Иә. Одан бөлек жаңағы бәсекелестікті дамыту дейді. Соған арналғандықтан кейін лицензиясы бар, юстицияның лицензиясы бар, сонда құрылыс жұмыстарын жүргізе алатын фирмаларға олар рұқсат, олар жаңағындай үй ішілік газ құбырларын тартуға рұқсаттары бар. Бірақ та олар жаңағы барып әр үймен жеке жаңағы келісім шартқа отырады. Сөйтіп үйінен өздері квитанция толтырып ақшасын алып кетіп жатқан фактылар бар. Енді мен оны дұрыс немесе бұрыс деп айта алмаймын, өйткені ол жаңағы жеке мердігердің уже клевета деп айтылады ғой. Сөз жүргізу үстінен. Бірақ ол жаңағындай мен ойымша ыңғайлы болсын деп олар өзінің жеке шотынан шот ашып қою керек және де халыққа сол шотын беріп, сойқа барып кетіп тұрса. Дұрыс, сол қарапайым халық біледі, бір білмейді, соны сұрап отырмын. Сосын екінші, мынау қаржыландыру жөнінен мемлекеттен қаржы бөлініп отыр ғой. Сол қай жаңағы нелеріне, магистральдың қай жеріне бөлінеді, біз енді білеміз. Енді есіктің алдына тұрба келіп тұрғаннан кейін оны үйге кіргізіп алу өз қалтамыздан шығатынын білеміз енді. Ал енді жаңағы қаржы қай жерге жұмсалады, қай саласына пайдаланады үкіметтен берген қаржы? Бөлінген қаржы жаңағы жобаға сәйкестелінген жұмыстардың бәріне үкіметтен қаржы бөлінеді. Ол жоба жаңағы Түркістан қаласының газбен қамтуы 2-3 деп па қазіргі атқарылып жатқан, іске асырылып жатқан жобалар. Ол іске асырылып жатқан жобаның қазір бүгінгі таңда магистральды жүйесі қаланың жаңағы закольцовка дейді жаңағы айналдыра қосылып бір біріне қосып шығады. Сол құбырға ақша бөлінді бүгінгі таңда. Сосын одан кейінгісі жаңағы үйме үй тарту внутренкі. Үйме үй тартуымыз жаңағы әр көшенің осы орталықтан осы районның орталықтан бір жерге жаңағы ГРПШ деген ящик қойылады. Сол ящиктен газ таралады. Сол газ таралып әр көшенің есіңіздің алдында ящик қойылып береді. Средний давление ортада қысымда ящик қойылады. Сол ящиктің ішінде редуктор болады. Редуктор мен счетчик болады. Сол счетчиктің алдына жаңағы сіздің үйіңізге қосылатын точка қалдырылады. Соған дейін үкімет төлейді. Ал тағы жобаның ішінде кей жерлері бар. Ол жаңағы түсінбей кеткен бір жерлер бар. Бірінші кезеңде низкий давление бар. Төменгі қысымда газ құбыры. Төмен қысымды газ құбырға редуктор керек емес. Редуктор керек емес жерге, яғни ящикте қойылмайды. Оған тек қана құбырдың басы шығарылады, соған жалғанса болады. Бірақ ол жерлерге тұрғындардың өздерінің тарапынан шөш қойылады. Ол жоба да сондай.
Соның біраз түсінбеушілік болып жатыр. Қазтрансгаз аймақтың қызметкерлерімен біздің күшімізбен халыққа барынша түсіндіріп жатыр. Енді оны осы телеарнадан көргеннен кейін ол кісілер де түсінеді деп ойлаймын. Енді жобада сондай болған екен. Сосын мынау кімде кім үйіне газ кіргізгеннен кейін сапалы болса екен, үйім жылы болса екен деп ойлайды ғой, сол үшін кіргізеді ғой. Сонда пештің де біз естіміз әртүрлі маркалары бар дейді. Нашарлары бар, жақсылары бар дейді. Сол пештердің қазір осы бізде Түркістан сол қамтамасыз етіле ме? Жекеменшік адам өзі сатып алады ғой. Негізі қазір ол газ пештерін немесе газ плиталарын сатумен жеке кәсіпкерлердің өздері айналысады, әкеліп жаңағы магазиндеріне қояды. Егер де жаңадан газ кіріп жатқан үй болса, келіп біздің мамандардан жаңағындай ойын сұрап, ақыл сұрап, консультация дейді ғой, консультация алып кетсе болады. Газ пештерінің мынаусы жақсы, мынаусы жаман да деп айта алмаймыз. Өйткені оның бәрі стандарттан сәйкес өткен пештер. Қазақстан Республикасында сатуға болады деген қағаздары бар олардың. Сертификатталған. Соның бәрі пештерін алып қойса болады. Жаңа үйіне жаңағындай үйінің негізі газ қуаты килокалориямен дейміз ғой, мощностиден. Үйдің жаңағындай көлеміне қарап біз анықтап санап береміз. Қандай пеш қажет бұл кісілерге? Қай жерге қойса болады? Негізі өзім қандай пеш болса, я сол жағына консультация береміз. Болмаса, жаңағы өзі негізі Қазақстан Республикасының үйдің көлеміне қарай айтасыз ғой. Үйдің көлеміне. Қазақстан Республикасының несі бар? Заңнамасы бар. Газ және газбен қамту деген заңы бар. 2012 жылы шыққан және де одан басқа газ құбырларына талаптары деген өз сондай нормативті құжат бар. Сол құжаттарға сәйкес өзі газ пешін немесе газ плитасын қоятын арнайы орындау болу керек. Яғни коридор, жаңағы санузел дейміз, ванный помещениялар, ондай жерге мүлдем қоюға болмайды. Подвал. Яғни подвал, яғни арнайы жерлері болу керек оның. Противопожарный және де қауіпсіз газ дегенде ол углеводород, оның есі жоқ, түсі жоқ. Бірақ біз мына қаланың сыртында Агресс 14 бар, автоматты газ тарату станциясы. Сол жерден біз адаризация жүргіземіз. Яғни газға искусственно ис береміз, чтобы резкий запах болсын деп. Үйде жаңағы газдың бір жерде ақау болып жатса, соны сезіну үшін, иә. Болса және де жылына бір рет өзі Қазтрансгаз негізі 104 деген өзі аварийный линиясы бар. Любое время звондаса, сол 104-пен не болады? Жаңағы апаттық жағдайларға барып қызмет жасайды. Одан бөлек жаңа Қазтрансгазға келіп, бізде бөліміміз бар өзіміздің Зенит деген ТВК, сол жерге келіп жылдық договорға отырады. Жылдық договорда, яғни жылына бір рет техобслуживание, яғни үйінде газ құбырларын, газ жабдықтарын, одан да бөлек мынау арматураларын, яғни кран, задвижкаларын майлап және қатыру жұмыстарын жүргізу үшін. Сіз мына қартаңызды әкеліп отырсыз ғой, қай жерде жүріп жатырсыз? Бұл жерде жаңағы 18 жылға, 19 жылға бекітілген жобаларды көрсетіп, қартаңыздан көрсетіп, ең соңы Құда қаласа 20-шы жылдары қамтылады Түркістан қала деп отырсыз ғой. Қаражы қай ауданда жүріп жатыр, қай жерде жүріп жатыр, қай ауданда келе жатыр, соны айтып өтсеңіз. Негізі жоба 3 жылға жарамды. Кез келген құрылыс монтаж жұмыстарына дайындалған жоба 3 жылға жарамды болады. Сол жоба дайындалғаннан кейін 3 жылдың ішінде қаржы бөлінуге болады. Яғни жоба дайындалғаннан кейін сол дайындалған жылда қаржы бөлінсе болады. Мысалға биыл жоба дайындалды, қаржы бөлінсе, 2 жылда мысалы биыл бастасақ, ендігі жылы аяқтаймыз. Ал жаңағы кеш басталса, кеш қаржы бөлінсе, яғни сәл кешігеміз. Бүгінгі таңға бөлінген нысандардың жұмысын толық кепілдік бере аламын, ендігі жылдың аяғына дейін аяқтап тұрғындарға газ беруге мүмкіндік болады. Ал мына бөлінбеген тағы да 4 жоба бар, ол жобаларға да ұсыныс ендіреміз қаржы бөлуге. Қаржы бөлініп жатса, құрылысты бастап тезірек аяқтап отырсамыз. Яғни аяқталғаннан кейін осы тұрғындарға, Түркістан қаласының тұрғындарына газ береміз. Бірақ жаңағы бүгінгі таңға бөлінбеген жаңа айтқан нысандар бар, бөлу бойынша барынша жұмыс жасап жатыр. Ескихан ауылының өзінде жүріп жатыр, Ескихан ауылының өзінде жүріп жатыр. Қалған ауылының жерлерде Түркістан қаласы жүріп жатқан жоқ. Ал бұрын жүріп қойған жерлердегі қосылмай қалған үйлерді қосу бойынша ол Қазтрансгаз аймақтың қызметкерлерімен бірлесіп жұмыс жүргізіп жатыр ол жөнінде. Мынау темір жолдың ар жағы мәжіліс талқыланып, соған ең бастап кірілді. Содан естіп жатырмыз, көріп жүрміз. Бір үйге кірген газ, бір үйге кірмеген, өтіп кеткен осындайлар көп енді. Осының мәселесі неде ол, неге ол жалғыз бекзат мөлтек ауданында емес,
ол Шымкент қаласында да бар, Алматы қаласында да бар, Түркістанда бірінші этап, мысалға бірінші кезекпен жүргізген Түркістан қаласында 10518 абонент газға қосылуға мүмкіндіктері бар. 10518. Оның 3018-і Бекзат мөлтек ауданында, 7500-і осы Сауран мөлтек ауданында бірінші кезекпен жүргізген. Осы 7500-дің қазір бүгін таңға 50%-на дейін газ қосылып пайдаланып отыр. Қалғандары мүмкіндіктері бар, бірақ әлі қосылған жоқ. Қосыламыз деп те жүгіріп жүрген азаматтар көп. Негізінде қалтасына қарайды ғой. Қалтасына қарайды. Орада біріншіден ішкі жүйені тарту жаңағы 100 мың, 106 мың, 105 мың теңге болады. Одан бөлек жаңағы газ жағатын пешін сатып алу, жаңағы өзінде ішкі жұмыстар бар. Содан істемей отқандар бар. Мен танитын бір азамат бар. Жаңағы үлкен үйімнің құрылысын аяқтасам, сол кезде братала болсам деген сөйтіп жүрген азаматтар да бар. Өз жағдайларына байланысты. Иә, жағдайларына байланысты. Ал Бекзат мөлтек ауданы ақиқат айта беріңіз. Енді бұл жерде жаңағы Валида айтқандай 10500 абонентке газ қазіргі таңда газға қосуға мүмкіншілігі бар. Бірақ осы таңда қосылып отқаны 5000-ға жоқ абонент бар бізде. Бүкіл жаңағы Сауран мөлтек ауданында, Бекзат мөлтек ауданында екеуін қосқанда. Бұл жерде жаңағы сіз айтқандай дұрыс, жаңағы біреулер қаржылық мәселесімен кіргізе алмайды. Біреулердікі вопрос одан да жеңіл тұрды. Яғни өздеріңіз білесіз, Бекзат мөлтек ауданында көбінше жаңағы ескі үйлер. Дәл солай Сауран мөлтек ауданында да ескі үйлер бар. Олардың көбісінде паровой система жоқ. Ал паровой система болмағандықтан газдың да қажеті жоқ та ол кісілерге. Сондықтан көбісі газ кіргізгенде машақаты да көп. Одан бөлек тағы да мынау енді незначительный жағынағы мәселе десе болады, бірақ көбісі мынау Бекзат мөлтек ауданында және Сауран мөлтек ауданында біраз азаматтарда құжаттары толық емес. Яғни Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрінің приказы бар, бұйрығы. 2014 жылғы жаңағы табиғи монополиялар, тауарлар және де одан да басқа услугаларға кіретін жерлерде техникалық шарт берілу керек. Яғни біздің организация, жаңағы қызмет көрсетуші организация ретінде техникалық шарт беру керек әр үйге. Сол шарттарды алу үшін өзі 4 құжат бар. Яғни үйдің мемлекеттік госактысы, одан бөлек техникалық планы, үйдің меншік иесі деген справка соңынан және жеке куәлігі. Біреулерінің үйінде бар госактысы жоқ, біреулерінде тех план жоқ, біреулерінде жаңағы үйдің егесі қайтыс болған, бірақ мұрагерлікпен арамаған, біреуінде аренда да отыр. Сондай мәселелер көп туындағанда, бірақ біз бұл мәселені жаңағы әкімшілікпен бірге бірігіп шешудің әрекетін жасап отырмыз. Яғни жаңағы бізге келсе, справкасын жазып беріп, кадастрға жіберіп, ертерақ сондай мәселесін шешудің әрекетін жасап жатырмыз. Және де одан бөлек егер де кім үйге мынау мысалы 106 мыңнан қазір газ кіріп жатыр ғой Сауран мөлтек ауданында, кім қиналып жатса біз мынау биллинговый компаниямыз Зенит оны бөліп төлеуге рұқсат беріп жатыр. Қыс мезгілінде ол бөліп төлейтін жағдайда оған қинамайды. Өткен қыстың мезгілінде ол абонент өз газ жағады, плюс еще жаққан газдың ақшасы бар. Және де мынау бөліп төлеген төлеуге, сол үшін оған қысым көрсетпейміз онда. Максимально халыққа жеңіл және ыңғайлы вариантты жасаудың әрекетін жасап отырмыз. Негізі мынау сол Қазтрансгаз мекемесі осының ісін атқарғалы бері 2014 жылдан бері осы Түркістанда филиал ашылғалы Бекзат мөлтек ауданында мынау жағдайы өте төмен, бірақ газға қосылғысы келген қаншама үй бар, және де Сауран мөлтек ауданында бар. Сонымен қатар осы 4 жылдың көлемінде біз 5 үйге тегін газ кірілген, және де қазіргі таңға дейін 11 мешітке газ кірілген. Яғни тегін Қазтрансгаздың және де Қазтрансгаздан бөлек өзі мынау қаланың бірнеше азаматтары бар, үлес қосып жатқан сол газ кіруге. Соған бізде шетте қалмай Қазтрансгаз максимально сол жаңағы көпшілік жиналатын жерге үлесін қосып отыр. Мынау қазір қыс маусымы біткеннен соң, отопительный сезон дейміз ғой, біткеннен кейін мынау қазір бізде техникалық обслуживание жұмыстары жүріп жатыр. Сол обслуживание жүру кезінде біз әр үйге кіріп жаңағы крандарын тексереміз, одан да бөлек жаңағы газ жабдықтарын тексереміз. Сол кезде кірген кезде біздің қызметкерлерден жеке куәлігін сұрасын, қызметкердің куәлігін. Одан да бөлек біздің азаматтар қауіпсіздік шарасы жағынан егер де үйде газдың иісін сезіп, немесе бір подозрениесі болатын болса, біздің арнайы аварийный номерге 104-ке хабарласын. Немесе біздің рабочий номер бар 7-26-40, 7-26-39. Басқа да сұрақтармен Қазтрансгаз мекемесінің административный зданиясына келсе болады. Бейімбет Малин көшесі нөмірсіз. Құрметті түркістандық теледидар көруші достар, ағайындар, бүгін бәріміздің ойымыздағы бір күдік, сенімсіздік, шешілмей жүрген мәселе
осы үміт алдымызда қашан отанымызға газ келеді, көшемізге газдың турбасы қашан келеді деген осы жақсы талай күтіп жүрген ойларымыз бар еді. Бүгін осы екі жігіттен, екі мекеменің басшысы үлкен бір мағлұмат алдық қой. Ертеңге Құда қаласа бұл жұмыс жүріп жатыр екен, тоқтап қалған жоқ екен деген ниетпенен бүгін мінекей жақсы мағлұмат алдық. Оның үстіне нарқы жөнінде де жаңағы кімнің қалтасы көтереді, кімнің қалтасы көтермейді, қандай жәрдемдер болып жатқанын да айтып өтті. Сондықтан бұл жігіттердің істеріне сәттілік тілеп, осы жұмысымыз тоқтап қалмай, тезірек әр отанға сол табиғи газдың кіруіне үміт артып отырмыз. Осы кісілер соны шаршамай, шалдықпай соны атқарып, елдің қуанышында, елдің ырзашылығында болса деген ниетпенен бұл кісілерге рахметімізді айтамыз.